Келесі бейнематериалымыз қағаздан түрлі дүниелерді өруді менгерген нәзік жанды туралы. Бұл хоббимен бизнес ледилермен үй шаруасындағы нәзік жандылар тіпті ерлерде әуестенген. Дәл осы өнер қолөнер шеберлер үшін күшігірім бизнеске дайналған. Қолынан іс келетін нәзік жанды макулатураны қалай іске жаратты, оны тілшімізден білесіздер. Вот эта корзина, ну для белья, полотенце. Сюда ложат, вообще она стоит в бане. Қарапайым шілтерлі қаптамалар. Мұндай себеттің Анастасия Епифанцеваның үйінде аса жоғары талғамдар салған кез келген түрі бар. Бала күтіміне байланысты демалыс алған Настя алғашында өзінің шығармашылығын және болмысына тән белсенділігін қандай бағытқа жұмсарын білмеген. Кейінірек интернеттен газеттен өру жұмысы туралы мақаланы көзі шалған. Сол сәттен бастап мерзім өткен басылым материалын пайдаланып түрлі мүсіндер жасай бастаған. Бүгінде газеттен өру оның жеке хоббиі болып табылады. Дешево. Әрі арзан, әрі үйлесімді, жақсы. Жақсы әдемі, өте әдемі. Бәрі үйрене бастады. Алғашқы себетті де жасай алдық. Қазіргі таңда себеттер және басқа да үйші көрінісіндегі қажеттіліктер тапсырмас сыйлық. Ал сыйлықтардың әдемі шығу үшін қаптама тігіп, тоқып, марилкамен бойап, сырмен өңдеу керек. Осының бәрін жасау үшін әр бұйымға жасананың 3 күн уақыты кететін көрінеді. Мен дәл осындай себетті дүкеннен 5000 теңге төлеп сатып алмас едім. Жасалған себеттердің әдемі әрі нәзік болып шығу үшін шебер газеттің жазуы жоқ ақ жолақ тұстарын пайдаланады. Ал ең қиыны газет қиындыларын шиыр шықтау. Бір беттен 4 қиынды шығады, ал бұл себетке шамамен 700 қиынды керек. Шыбықтармен салыстырғанда қағаз икемдірек, иілгіш, кез келген пішінге неалады. Мысалы, ескі кебіске. Петропавлда қазір оларға басқа кәдесиларға қарағанда көбірек тапсырыс береді. Анастасия өзінің шығармашылық ізденісінде мысыққа арналған үйші көруге дайындалып жүр. Әртүрлі ойларым өте көп дейді. Ақбөпе Тәңірберген, Александра Салмина, муниципалдық телеарна.